Ал қазір кезек басты тақырыпқа да келіп жетті. Ендеше сөз кезегін әріптесім Саламат Омашқа берейін. Саламат. Рахмет, Данияр. Кеш жарық, құрметті көрермен. Күләш Ноғатайқызы, қош келдіңіз студиямызға. Біз осы тақырыпты жалғастырайық. Енді жыл сайын болатын түлектердің қоштасу кеші жақындап келе жатыр. Қазірдің өзінде мейрамханалар осы елордадағы жалға алынып қойған, жаңағы лимузиндер, жұлдыздар, эстрада жұлдыздары бар, жалпы киімі бар, орта есеппен 150-200 мың теңгенің көлемінде шығады екен Астанадағы бір адамға. Бұл үшін арнайы несие алатын ата-аналар да бар. Бізде өзіңіз жақсы білесіз. Енді сіз бұл туралы бұған былай жауап бердіңіз. Әрине, бұл мектеп қабырғасында өту керек, және оған хат жолдаймыз, айтамыз, ескертеміз. Бірақ осыған байланысты енді бір нақты шара қабылданбай, осы ысырапшылдықпен бәсеке тоқтамайтын сияқты. Мүмкін бір заң жүзінде бір тыйым керек шығар. Сіз қалай ойлайсыз осы? Мен жаңа ғана Нұр-Сұлтан қаласының білім беру ұйымдарының қалалық коллегиясына қатысып келдім. Сол жерде тағы да ескертіп айттым. Бұл кеш мектеппен қоштасу кеші. Бұл мектептің аясында өтетін кеш. Бұл ұстаздың, шәкірттің, ата-ананың арасындағы үлкен әңгімеге ұласатын кеш. Сондықтан да бұл жерде бір-біріңіздің алдарыңызға түсіп, бәсекеге салудың қажеті жоқ деп. Дәл осы коллегияда, жаңа коллегияның отырысында балалардың видеоролигін көрсетті. Сонда мектеп бітіретін балалар айтып жатыр. Бізге артық қаржы шығарудың қажеті жоқ. Біз ондай қаржы шығармаймыз. Біз өзіміздің мектебімізде өткіземіз және қаржыны мына ата-анамыздың, отбасымыздың қажетіне басқа да шаруалар бар шешетін. Соған жұмсауымыз қажет деп айтты. Сондықтан жаңа сіз айтып отырсыз ғой, енді жалпы біз енді заңды тұрғыдан кез келген нәрсені мынаны былай жасама, мынаны былай жасама деп шек қоя беруге болады. Бірақ біздің өзімізде түсінік болу керек қой. Ата-ана түсіну керек, бала түсіну керек, ұстаз түсіну керек. Әр нәрсенің орны болатын, әр нәрсенің жөні болатын. Жалпы мына жөнсіз дүние жасамайтын халық біздің халқымыз. Ол біздің табиғатымызда бар дүние. Сондықтан да осы жағынан біз тағы да қатты ескертіп айтып жатырмыз. Әрине, жылда-жылда мысалы қаншама балалар осындай кешке алатын көйлектерінің ақшасын ауру балалар демдеуге жұмсап жатыр. Иә, ондайлар да. Ондай да мысалдар өте көп. Сондықтан да егер де бұл тоқтамайтын дүние болса, мүмкін бір заңды шешім қабылдауға тура келетін шығар. Түсінікті. Демек, заң жүзінде тыйым салыну мүмкін алдағы уақытта, иә? Қарастырайық. Түсінікті, рахмет. Енді Күләш Ноғатайқызы, бүгінгі жаңалықтарды, бүгінгі болып жатқан жаңалықты алдағы сюжеттен көрдік, оған қайта тоқталмай қояйық. Біз мұғалімдер мәртебесі туралы айтайықшы. Біріншіден мына мұғалімнің өзінің функциясына жатпайтын жұмысын атқаруы ол міндет емес, ол өзінің кәсіби қызметін атқару керек дейміз, иә? Бірақ мұғалімді жер-жерде, аумақ-аумақ, өңір-өңірде мұғалімді күштеп газет журналдарға жаздырады. Мұғалімдерді еркінен тыс сенбілікке алып шығады, шөп жұлғызады, көше тазалатады деген сияқты, және сайлау сияқты үлкен науқандарда үйді аралап кетеді. Жалпы қандай қоғамдық бір жұмыс болсын, мұғалім соның ортасында жүреді. Осыған тоқтау бола ма? Жалпы мұғалім қоғамсыз өмір сүрмейді. Мұғалімнің қызметі де, мұғалімнің күнделікті өмірі де қоғаммен бірге өтеді. Бірақ осылай болады екен деп, мұғалімді жөн-жосықсыз, орынсыз өзінің кәсіптік мамандығынан тыс жұмыстарға тарта беру дұрыс емес. Сондықтан да осыған байланысты мында жаңадан қарастырылып жатқан педагогтың статусы туралы заңда біз мұғалімдердің құқығын арттыруға байланысты қарастырдық. Яғни бұл жерде ең бірінші мәселе оның, егер де кімде болмасын, оның кәсіптік өзінің қызметімен айналысуға шек келтіретін болса, ол жауапқа тартылатын болады. Егер де мұғалімді өзінің кәсіптік мамандығынан тыс жұмысқа тартатын болса, ол үшін де жауап беретін болады. Үшінші, мұғалімнің ар ұжданына тиіп, оның құқығын бұзатын болса, ол үшін де жауап береді. Және бұл құқығы тек қана мұғалімнің статусы туралы заңға ғана кіргізіліп отырған жоқ, сонымен қатар мына административтік кодекске де кіргізіліп отыр. Яғни ол жерде бірінші ескерту болады, екінші жағдайда яғни штраф салынатын болады. Біз осыны қазір мынау осы заңның аясында, келе жатқан заңның жобасының аясында сыртында да бірнеше заңдарға өзгерістер енгізілетін болады. Соның біреуі яғни тек қана тыйым салынып қана қоймайды, соны бұзған адамдарды жауапқа тартатын болады.
осы заңда бар көрсетілген. Біз осыны қазір кіргізіп жатырмыз заңға. Түсінікті, енді келесі мәселені айтатын болсақ, сіз 15 наурызда Ақтөбеге сапармен барған кезіңізде жұртшылық сұрақ қойды, әліппе қайта оралады деп елді бір қуантып тастадыңыз. Енді білуімше, биылға үлгермейсіздер, келесі жылы болады, мысалы әліппе. Енді мен сұрағым келіп отырған, жалпы осы бастауыш сыныптарға қатысты, сыныптардағы мысалы, біз жиі айтады, жаңағы бағдарламаның күрделілігі, үш тілділік бар, тіпті оқушылардың сүмкесінің ауырлығына дейін жиі сынға ұшырап, сөздің шыны керек, парламент қабырғасында да айтылды осы мәселе. Сіз 25 ақпанда министр болып тағайындалған кезде енді біраз жұмыс істейік, кейін нәтижесін айтамыз ғой дегеніз. Қазір осы проблемалар қалай шешіліп жатыр? Яғни біріншіден жалпы оқу бағдарламалары дайырланған кезде ол балалардың жас ерекшелігін ескеріп дайындалады. Сондықтан да мына апталық жүктеме бұл санитарлық нормамен бекітіледі. Одан артықты ешкім де қоймайды. Одан артық норманы ешкім қоймайды. Міне сондықтан да жалпы мына білімнің бағдарламасы дайындалған бастауыш класқа арналып, бұл балалардың жас ерекшелігіне байланысты жасалады. Мысалы, бірінші класқа 6 жастан бастап балалар бара бастады. Міне жалпы бірінші класта мына әліппеге дейінгі кезең деген болады, әліппе кезең деген болады, әліппеден кейінгі кезең деген болады. Міне 6 жастағы балалардың келуіне байланысты мына әліппе кезеңі ұзартылды. Оған көбірек уақыт беріледі. Міне сондықтан да осы жағынан оқу жоспарлары қарастырылып жатыр. Биыл мына бастауыш класқа жаңартылған білім бағдарламасын енгізудің 4-ші жылы апробациядан өтіп болады. Осыған байланысты біз материалдардың барлығын қазір қарап отырмыз. Шын мәнінде салыстырып келетін болсақ, мынау пилоттық мектептердегі мына жаңартылған білім мазмұнымен оқыған балалар мен ескі мазмұнымен оқыған балалар салыстыратын болсақ, әрине мына жаңартылған білім мазмұнының әлдеқайда тиімді екенін көріп отырмыз. Оқулықтың ауырлығына байланысты, әрине қазіргі таңда әсіресе бастауыш класстар үшін оқулықты бір оқу жылына емес бөліп шығару туралы қазір қарастырылып, қазір бөліп шығарыла бастады. Екінші мәселе бұл мектептің ұйымдастыру жұмысы. Мынау кез келген мектептің директоры, кез келген класс жетекші, ол жердің ұстаздары бар ғой, ол балаларға бүкіл 7 пән өтетін болса 7 пәннің барлығын арқалап жүрудің қажеті жоқ. Оны мектепте ұйымдастырып, мектепте қалдыруға болады. Сондықтан да осы жағынан да бұл ұйымдастыру жұмысы. Осы жағында біз қарастыруымыз керек. Егер де ол мынау айта бергенмен іс шешілмейді. Біздің қазіргі айтатымыз мектептің басшыларына бәріне қараңыздар. Күнделікті 4-5 кітапты арқалаудың қажеті жоқ. Бірінші класта 3 сабақ, 4 сабақ. Соған қарата ескеріп, соған қарата ұйымдастыру керек. Бұл ұйымдастыру мәселесі. Сол мектептің әр мектептің директорының жұмысы, сол жердегі жаңағы мұғалімнің жұмысы. Себебі мына санитарлық норма деген болады. Сол санитарлық нормада анықталады, кітаптың салмағы қандай болу керек, қандай қағазға басылу керек, қандай әріппен басылу керек. Егер ол бұзылатын болса, ол оқулық оқу процесіне жіберілмейді. Сондықтан да бұл қайта-қайта айтылып жүрген мәселе, біз тағы да ескертіп жатырмыз. Баспалардың барлығын бөліп шығарыңыздар. Яғни бірінші жартылыққа бір бөлек, соң ол біткен екінші жартылыққа. Үш тілділікке қатысты, қысқа нұсқа айтып көрсеңіз. Жалпы үш тілділікке байланысты, жалпы тілді меңгерудің қажет екенін бәріміз де білеміз. Оған бір де бір ата-ана қарсы емес. Бірақ соның мынау өткізілу ретіне қарсы болып отыр ғой. Міне осыған байланысты асығыстық жасадық. Асығыстық жасадық. Ендігі қазіргі қарастырып отырғанымыз, мынау оқушының белгілі бір тілдік деңгейі болу керек. Мысалы, ағылшын тілінде оқыту үшін. Ол деңгейге, мысалы, бала ана 10-шы класта жетеді. Себебі әрбір тілді меңгеру үшін белгілі бір сағат бөлінеді. Міне осыны қарауымыз керек. Екінші мәселе мұғалімдердің дайындығын қарауымыз керек. Сондықтан да біз қазір ескертіп отырмыз. Мұғалім дайын болса, мектеп дайын болатын болса, ата-аналардың келісімі бар болса, көшіруге болады. Болмаса, артымыздан қуып келе жатқан ешкім жоқ. Асығыстық жоқ. Асығыстық жоқ. Күләш Ноғатайқызы, енді мына қазіргі таңдағы өзекті мәселелердің бірі соңғы кезде айтылып жүрген бұл көп балалы отбасыларға қатысты мәселе, өзіңіз жақсы білесіз. Енді сізде сондай отбасыдан шыққаннан кейін бір жағынан олардың проблемасын, мәселесін жақсы түсінесіз деп ойлаймын. Осы көп балалы отбасындағы мына балабақшаға, мектепке және жоғары оқу орындарына баратын балалар үшін қандай әлеуметтік жеңілдіктер бар? Енді қазіргі таңда жалпы мына 3 пен 6 жастағы балалардың мектепке дейінгі ұйымдарға баруы әлдеқайда жеңілдеді. Себебі орындар ашылды. Оның үстіне мына балабақшадағы орындарды көбейту үшін біз мына жекеменшік балабақшаларға да мемлекеттік тапсырыстар беріп отырмыз. Соның арқасында біраз жеңілдеп қалды. Қазір барлық жерлерде мына жергілікті әкімшіліктер біледі, көп балалы отбасының балаларын бірден орналастырады. Мынау мектептерге келетін болсақ, бұл жерде мынау адрестік әлеуметтік көмек алатын балалар болатын болса, олар мынау всего бірше соған бөлінген. Мысалы, 16 жылы 10 миллиард қаржы бөлінген екен, биыл 16 миллиард қаржы бөлініп отыр. Осыған байланысты ыстық тамақпен қамтамасыз етіледі, киім кешекпен, оқу құралдарымен. Бұндай көмектері бар. Жоғарғы оқу орындарына түсуге келетін болсақ, бізде бұнда квотамен ауыл жастары, жетім балалар,
мынау Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне теңестірілген азаматтар, содан кейін мынау шетелде жүрген біздің бауырластарымыз. Бұға берілген квоталар бар. Көп балалы отбасыларына берілген квота жоқ. Енді бұл болашақтың жалпы себеп қарауымыз керек. Өткен жолы елбасы айтты ғой, жалпы мынау әлеуметтік көмек бұл 10 жылға жалғасатын шаруа. Қазір мынау бастап жатырмыз деп, сондықтан да алдымызда әлі уақыт бар, оны қарастыруға болады. Бірақ осы уақытта қазір мынау жақсы оқитын бала өзі алып кетеді. Өзі алып кетеді. Ал енді мына әкімшіліктердің өздері қазір облыстық әкімшіліктер гранттар бөлетін болды жоғарғы оқу орындарына түсу үшін өздерінің региондарында қажет мамандықтар бойынша. Міне осыған байланысты ең бірінші ретте олар көп балалы отбасыларын қазір қарастырып жатыр. Күләш Ноғатайқызы, студиямызға келіп, уақытыңызды бөліп, сұхбаттасқаныңызға сізге алғысымызды білдіреміз. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет сізге. Құрметті көрермен, біздің студияда бүгін қонақта болған Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрі Күләш Шәмшидинова болды. Ал мен сөз кезегін әріптесіме беремін. Данияр, сөз сізде. Әңгімелеріңізге рахмет. Ал біз хабарымызды әрі қарай жалғастырайық.